лекарств от пневмонии. Uh-huh. Они у нас здесь. Потом каждый день в аптечный склад складываем, и по возможно по рецептурному бланку мы их выдаем. Куня ханчадан выдаете? Ханчадан куня. Бір коробкада 90-100 болса, сонда кетіп жатыр қазір. Именно осы екі аптаның ішінде солай кетіп жатыр. А сколько обращений? Обращение сутки. В день у нас в сутки сейчас получается к одному врачу приходит обращение вот по 30. На одного врача прям приходит амбулаторно по 30-35 приходит. Ага, и сколько врачей в целом? У нас сейчас принимает около 15 врачей. 6 врачей у нас. Ну, то есть у вас в день обращений около 500 человек, но почему-то получают лекарства только 90? 90 получает, мы назначаем лекарства, 90 это взрослые получают. Один вид лекарства 90, к примеру, аспамокс 1, 90. 90 назначают, у нас есть еще мегатик, учитывая, что у нас 3-4 наименования, получается, умножаете где-то. А каждый препарат мы же одному человеку не назначаем, 4-3. Ну, не знаю, когда врачи пишут рецепты, они пишут на одного человека минимум 6-7 наименований препаратов. Но это не все эти лекарства, они у нас входят в список АЛО, которые можно. Например, они могут назначать. Вот, ну, а что входит, вот, например, сейчас при пневмонии, да, например, это самое эффективное, что у нас? Антибиотик это. Антибиотик это Мегасеф. Это Мегасеф. Ага. Это у нас Аспамокс. Ага. Сумамед. Сумамед. Ага. Зитма. То, ага. Барма у Турти у Десидерди. Ага. Аспамокс, вот. Угу. Так, Сумамед, вот. Угу. А Зитмак, видите, Зитмак детский, вот. Ага. 250 и 125. Видите, и жена. Так, 125 это для детства, для детей. Ага, мынау. 250 он тоже идет. Вот Мегасеф. Мегасеф 250. Ага. Видите, они получаются, хоть у нас есть 4 лекарства, например, у нас Аспамокс взрослая доза, Сумамед взрослая доза, Зитмак у нас детская доза и... А подростковым? Подростковым они все относятся до 18 лет. Подростки, все, что до 18 лет, относятся к детям. Подростки относятся к детям. Подмимать, полтора балам, дядь, куда-то, какой-то вот этот попал. Не при делах поп. Сосын. Сосын, например, тогда хандай нилер. Например, от кашля. От кашля. От кашля, вулар. Бермисидер. Вот, ибупрофен, таблетка, суспензия, лара. Парацетамол, таблетка. Есть. Амациклин. Бифрон есть. Амациклин это аспамокс. Азитромицин. Азитромицин. Сол зитмак первый раз рецептар, да? Ну, мынау бар. Ибупрофен бар. Бифрон бар. Бұл дәрхана емес, Бақытжан жақсылық, бұл алтыншы емхана, бұл мәмс бойынша тегін берілетін дәрілердің көлемі, сол дәрілердің қазіргі таңда барлығын және қандай көлемде беріліп жатырғандық туралы жасалып жатыр. Аха. Одан бөлек бактериальный инфекция. Жоқ, неге шығамыз? У нас есть дневной стационар, у нас... Они на дому получают лечение. Но их, конечно, в большом количестве мы не можем. Почему? Потому что, во-первых, мы боимся пропустить утяжеление состояния из-за этого. Лечим на дому, если продолжаем, нет учета, конечно, врач, как она разделилась там. Теперь как часто у вас эта поставка с эскофармацией идет? Скажите. Квартально вообще у нас поставка есть, но в принципе по необходимости. Дубса, как и сейчас вы делаете? Да, сделаем. Увеличиваем. Буквально вчера дали, да? Еще вчера дали, мы еще дали нам антибиотики. Почему? Сейчас как у нас наличие есть, но в ожидании второй волны, чтобы мы завтра берем. Yeah. Да, чтобы запас у вас был. Вчера мы на что дали? Вчера дали на все антибиотики дали, на аспамокс дали, на сумамед дали. На детям дали. И детям дали, потому что впереди... Үйжейді ауырып жатырғандарға қандай қызмет көрсетіп жатырсыздар? Жаңағы үйжейді ауырып жатқандар, мы стараемся организовать стационар на дому. Медсестралар барып, дәрі-дәрмек. Өйткені қазір әлеуметтік желіде өте көп жазбалар шығып жатыр. Медсестра керек, тамырған салатын керек, басқа керек деп, например. Енді оны стационарына даму, егер де подтвержденный диагноз болса, рентгенологический подтвержденный, планы рентгенологический подтвержденный, беріп жатса пневмония двусторонний. Осы апта негізі пневмония көп үйдер. Өткен аптада все равно бір усиление рисунка, на этой неделе уже. Мы сегодня тоже еще в чат написали, на каждом участке как минимум 2-3, чтобы прям не было, надо мне ничего не было.
Сәлеметсіз бе, Гүлдана Құтымұратова. Қазіргі таңда мәміс бойынша тек мемлекеттік поликлиникалар беріледі, жеке поликлиникалардың жағдайын. Олар енді жеке клиникалар ол өздерінің шама шарқларына қарай жұмыс жасайды. Бұл қазір мәміс бойынша дәрі берілу қажет поликлиникаларды қарастырып жатырмыз. Мінекей қарасаңыздар, дәрі көлемі бар. Сол себепті үйде қызылордалықтар ауырып жата бермей, өздеріңіздің тұрғылықты жерлеріңіз бойынша дәрігерлерге барып, мемлекет тарапынан берілетін тегін көмек түрін алуларыңыз қажет. Сағаттап барып, аптекаларда очередьте тұрудың да ешқандай қажеті жоқ. Міне қарасаңыздар, дәрілердің барлықтары бар. Және егер де температураларыңыз болып, өздеріңіз дәрігерге келе алмайтындай жағдай болып жатырса, Дамумет арқылы үйге шақырыңыздар. Қазір әкімшіліктің тарапынан қызметтік көліктер бөлінген, әрбір дәрігер барып, сол қызметтік көлікпен сіздерге қызмет көрсететін болады. Онан бөлек жаңағы укол салу, тамырға салу, система салу деген сияқты мәселелердің барлықтарда қазіргі таңда қарастырылып отыр. Жұмысымызды ары қарай жалғастыра берейік. Сау болыңыздар, сұрақтарыңыз болса, жаза беріңіздер. Саламатсыздар ма, Қызылорда тұрғындары. Қазіргі таңда Қызылорда қаласындағы Еврофарма, осы Тоқмағанбетов бойында бар аптекаларға мониторинг жасау басталып жатыр. Қарай берсеңіздер. Вот теперь подскажите нам, а какие лекарственные средства вот сейчас поступили? Вот в наличии, вот можно с коробки потом по одной вытаскивать и показывать? Так, лекарственные средства поступили у нас из азитромицинового ряда, то есть макролиды. Ага. А здесь цефалоспорины третьего поколения, цефтриаксон, аскорбинка, поступление, все растворы, лидокаины, новокаины, растворы для вливаний, физрастворы, глюкоза, противовирусные препараты. Поступление. Так, натрий хлорид, натрий хлорид. Аскорбин, это в ампулах, да, вот? Ага. Ацесоль поступила, глюкоза, да? Ага. А вот это вот? Нет, чтобы и видно было, вот так, давайте посмотрим. Цефтриаксон, цефтри, мегасеф, лидокаин. Перчатки. Вот это вот амацетлаб. Вот лидокаин. Метрогилы. Новокаины. Так, витаминные комплексы. Антибиотики. Сумамед. А сумамед в таблетках? Так, сумамед в таблетках нет. Есть аналог его. Азитро пришел и зитмак. Зитмак пришел, да. А цена какая на них? Так, азитро 500 миллиграммовый. Так, здесь у нас... А вообще в аптеке сколько отпускная цена? Вы не знаете на память? А, все хорошо. Потом? Это перчатки. Ох, это все в количестве метрогил, да? Вот получается столько как... Тоже, да? Қызылорда қаласында қарап отырсаңыздар, Тоқмағанбетов бірде орналасқан аптекаға қазір осындай көлемде дәрі келіп тұр. Қарасаңыздар, міне, метрогил, азитромициндар, глюкозалар, витамин С ампуладағыларының барлықтары келген. А мына коробкада не? Мына тағы да. Өтіп кетіңіз. Таблетки от кашля. Ангисепт. Ангисепт. Да, конечно. Тут тоже, да, не понятно, что. Так, противовирусные препараты. Вот, вот, вот. Так, ингавирин. Вот, қарасаңыздар, кеше осы ингавирин. Қажет деп. Говоришь, что вот бар деп, да? Бар қазір десем, мен Еврофармада тұрым жоқ дейді. Мен айтам, Тоқмағанбет мен тұрым кіріңдер енді десем, ән говорит, қай жерде Тоқмағанбет. Мен здесь еще немножко на 2-2 для того, чтобы принимать. 2-3 часа мы тогда принимаем, и у нас на остатке садится, тогда будет наша база. Зитмак, вы сейчас можете один отпустить? Нет, сейчас мы не сможем, потому что он... Если человек подойдет.
Ох. Мы без чека никак продать не можем. А записать его как-нибудь, потому что человеку вот срочно нужно его просьба, одну упаковку отпустите, пожалуйста, как сейчас руководителя, хорошо? Угу. Давайте. Вот, харабопрсангар, глюкоза. Зитмак, уколы имеются? 45 уколы нет. Уколы дар, таблетка лар бар. Таблетки и азитро таблетки, тоже азитромицин. 500 мг, взрослая дозировка. Сановид, это витамины, детские, да? Угу. А вот этих вот маленьких, это что? Это отдельно товары для парафармации. Ага, а это не относится, да? Ага. А в той коробке что было? Здесь шприцы. Системы. Да. А, систем капельницей. Да. Все. К концу этой недели еще ожидается приход у нас кислородных подушек. Угу. Номиналом 25 литров, 40 литров и 75 литров. В каком количестве будут? Так, первый объем я заказала сейчас по 100 штук каждого вида. Угу. То есть 300 штук будет? Да, то есть 300 штук у меня. Не 300 штук, это 300 штук на каждую аптеку придет. В общем, у нас 15 аптек по области. Да, по области. Первую партию мы по 100 штук сейчас приобретем, потому что цены очень приемлемые для населения, недорогие. Эти у нас, получается, кислородные подушки очень качественные, прям с масочки сделаны, удобные. В комплекте? В комплекте, то есть в домашних условиях. В домашних условиях очень приемлемо именно в использовании. Угу. Все, спасибо. Это в конце недели точно, когда это будет, чтобы мы знали? Ориентировочно, наверное, я так думаю, в воскресенье, потому что сегодня уже связывалась, уже приобрели и отправят, да? Отправлять, да. Скорее всего, в воскресенье уже будет поступление. Угу. Все, спасибо. Сейчас используется спрос именно кислородные подушки, чтобы дома можно было сразу же оказать первую медицинскую помощь. Угу. Өзіңіз естігенде енді, Алла қаласа деп айтайық енді, осы жексенбі күні кислородные подушкалар дейміз, сол кислородные подушкалар келеді. Бұйырса, түрлі, үш түрліден, әр аптекаға 300 данадан. Еврофарманың Қызылорда қаласы бойынша 15 аптекасы бар. Сол 15 аптеканың барлығына осы көлемдегі дәрілер келіп жатыр. Еврофарманың барлықтарына қазір дәрілер түсті. Заттарын бір 2 сағаттың көлемінде олар компьютерларына енгісе, 2 сағаттан кейін сатып бастайды. Міне, қарасаңыздар, жан Мегасев, Генферон, Мильгамма, міне, Азитра деген дүниелер. Иофилин поступил? Цеф-3 иофилин гульдана жоғы екен, гульдина. Цеф-триаксон. Это для укола, да? Все? Да. Угу. Это все антибиотики. Угу. Это помог. Ага, ацесоль. Там в коробке уже было понятно. Угу. Ага. По коробке. Там. Дексаметазон. Было такое? Есть? Нету? Олда жоқ екен. Қазір енді қарап отырыңыздар, осы жердегі бір 2-3 аптекаларға ішіне кіріп қарайтын боламыз, қандай дәрі-дәрмектердің бар екеніне. Если смотреть, дексаметазон, это уже стационарный препарат в основном. Это стационарный с назначением врача, то есть в обязательном порядке. Это дексаметазон и иофилин, да? Конечно, и насколько, это, да? Это обязательно это... только под наблюдением врачей принимать. Ни в коем случае в домашнем условии нельзя этого делать. Ни в коем случае. Это только стационарный прием. Это то есть только стационарный препарат, которых в аптеках в принципе не должно быть, да? В принципе не должно быть. Это стационарные препараты. Гүлдана Құттымұратова, естіп отырғаныңыздай, иофилин және дексаметазон тек больницада дәрігердің қарауымен ғана салынатын дәрі болғандықтан оларды аптекалардан таппайсыздар деп айтып жатыр. Сол себепті оны сол емдеуші врачпен сөйлескен дұрыс шығар. Қарап отырсаңыздар, мені кеше ингавирин керек деп атырған. Тұлғалар бізге ингавирин келіп түскен, міне азитро деген дәрі-дәрмекте түскен, эфир алғандар келген жары понижающий для детей, да? Гиделикс, вот этот вот хороший сироп. Вот зенат антибиотики. И самое главное, пришел аквадетрим. Вчера я где-то читала, что...
жанағын жасап жатырған уақытта, анализ жасаған уақытта, оказывается, адамдардың көпсінде витамин D-нің деңгейі түсіп кетеді екен деп. Сол себепті қызылордалықтар витамин D-ні да қатар толтырайық. Сульгиумицил, антибиотик для ингаляции, да? Очень хорошо, кстати, помогает, если покупать ингалятор. А его в домашних условиях его делать? Его можно применять в домашних условиях. Он то есть через небулайзеры, да? Да, конечно, он сразу проникает уже в легочную ткань. Анаферон детский, Кирилген. По назначению врача. Да, по назначению врача обязательно. Все антибиотики только по назначению врача. Мильгаманның бағасын қазір кассадан білейік. Да, бұл жақта өткені склад болғандықтан. Пройдемте, да, да, кассовый отдел? Конечно. Вот в домашних условиях также, по-моему, можно сейчас использовать небулайзеры. Да? Хараб отырсаңыздар, 30 мың тенгеден. Одан да арзандары, в принципе, 23 мың тенгеден де мына Амронның небулайзерлары бар екен. 15 мың тенгеден бар екен. Яғни ингаляцияны үйдің ішінде отырып жасауға да болады. В принципе. Вот вы нам можете цену Мильгамы и Зитмага сказать, которая вот... Обязательно, только, пожалуйста, у нас есть и Каспирет, и оплата. Так, упаковка 5 ампул стоит 2099 тенге. Мына қарап отырсаңыздар, 2099 тенге 5 ампула сұтырады екен. И... Так, Зитмаг, да? Зитмаг. Зитмаг 250, по-моему, да, тут? А 500 миллиграмм? Так, 3050 тенге. Угу. 3 таблетки. Курс трехдневный, максимум 6-дневный. А есть повышение в ценах? Повышение нет. Бағаларында өзгеріс жоқ деп жатыр. Бағаларының барлықтары сол ескі күйінде сақталған. Қарап отырсаңыздар, мына Зитмаг 3051 тенге, жаңа Мильгама 2000, да, по-моему? 2099. Аха, 2099 тенге. Все лекарственные средства, они не превышают предельных цен. Установленных цен. Они были установлены до сих пор, что все держится. Вы это постоянно проверяете. Қарап отырсаңыздар, енді келген дәрінің көлемін көрдіңіздер. Қызылорда облысы бойынша, облыс тұрғындары 15 дәріхана бар. 15 дәріхананың барлығында осындай көлемде осы наименованиедағы заттардың барлықтары келген. Эфирлерімізді қарап отырсаңыздар, тағы да басқа магазиндерге, дәріханаларға баратын боламыз. Сіздерге де рахмет, Гүлдана, біздің бас мақсатымыз көмек беру. Қайырлы күн, достар. Қызылорда қаласының Тоқмағамбетов көшесіндегі бірінші аптека. Кешегі өздеріңіз естеріңізде болса, Лейла Жалиева заттар келеді деп, бар деп жазған болатын. Қазір осы дәріханаға келіп жатырмыз. Міне келеріңіз. Мен өтіп кетсем бола ма? Опа. Қазіргі таңда. Қандай заттар келді? Митриттер келіп жатыр. Это ж бұл митрагил деген. Митрагил. Аха. Митрагил. Басқа аты, да? Ингалипт келіп жатыр. Келіп жатыр. Ингалипт. Септриаксон. Ампулалары. Септриаксон. Гропринасин. Гропринасин это противовирусный, да? Ага. Скоро дәрілерін жазамыз. Заттап аламыз. Амробене ампула. Ох, вот амробене ампула іздегендер. Вот қарап отырсаңыздар. Қызылорда қаласындағы Тоқмағамбетов 1-дегі бірінші аптекада бар. Кеше мен Фейсбуктан өте көп оқыдым осы амробене сұрағандарды. Болды. Тағы қандай? Мынау енді күнде кальцийлар. Картан. Витамин С-лар келді ма? Витамин С деген жоқ. Мынау кальцийлар. Мынау мукалтин. Мукалтин в таблетках. Навокаин. Навокаин. Укол ғой. Цефазолин. Цефазолин это тоже, да? Уколы, да? Иә. Антибиотик. Цефазолиндер. Мынау? Бұл артықтан. Артраксан ол күнделікті, қазір тапшылықтағы емес дәрілер, да? Мына коробкалардың бәріне? Ол ципролет. Мына қарасаңыздар, осындай көлемде ципролет бар. Мынау аспирин.
А это аспирины, вот лучшее количество, да? Угу. Да? Мына келеміз, енді қарасаңыз, ципролет тоже вливаниялары. Бұл мына коробкалардың барлықтары да жоқ. Ревексин. Бұл от чего? От кашля. Ага, ревексин. Мынау? Ол ана іштің. Лацидофил. Иә, іштің. Ішек микрофлорасын қалпына келтіру дейді. Ага. Аспириндер. Барлық аспириндер. АЦЦ, он тоже в таблетках или ампулалар ма? Шипучилар. А, то это расширение мокроты, который, да, мен хотели списем? Сатуға шығарып бердім. А бағалар бойынша? Бағалар, иутирокс бар ма? Да, иутирокстар бар екен. Ага, вот-вот, иутирокс, они очень, в принципе, да? Да, вот берегі, иутирокс, керегі. Керегі. Так, иутирокс. Иутирокс, қазір кемиатр ол, дистрибьюторлерде жоқ. Дистрибьюторларда глудина жол, дәрі-дәрмек жоқ дейді қазіргі таңызе. На. Бізге на жақтан біреу бағаларын айтып жүрсе, аспириннің күнделікті сұраныстағы дәрі-дәрмектерін. Қарап отырсаңыздар, аптека өте үлкен, түрлі дәрілердің түрлері бар. Бізге енді аспириннің бағасын айтып берсеңіз, ең қазіргі өзгерістер бар ма бағаларында? Өзгерістер жоқ, бізге келіп отқанда бәрін... Сол ескі бағасы мен шекті бағадан аспайды, да? Аспирин 60 теңге. Аспирин 60 теңгеден. Сосын жаңа ципролет қанша тұрады? Жаңа сосын азитромицин қандай дәрілер бар? Сол антибиотиктің мегасеф сондайлар бар ма? Мегасеф бар. Ципролет таблетка 1080 теңге. А жаңағы несі ампула құятына? 880 теңге. Это для выливания которое, да? Мегасефтің бағасын айтып жіберіңіз. Мегасефтің несі келді, инъекциясы жаңа кіргізілді. Мегасеф 715 теңге порошок. Это суспензиясы, да, получается? Иә, инъекция. Для инъекции тұрады 715 теңге. Иә, 750 миллиграмм. 750 миллиграмм. Аха. Қарап отырсаңыздар, бағалардың... В принципе, енді өте қажетті деген дәрі-дәрмектердің түрлері және бағалары бойынша қысқаша тоқталып өттік. Бағалары бойынша ешқандай өзгерістер жоқ. Шекті бағадан аспайды деп тұр. Бұл бірінші аптека Қызылорда қаласындағы. Келіп дәрі-дәрмектеріңізді кезектеріңізбен кіріп алсаңыздар болады. Аха, саламатсыз ба? Айтып жіберсеңіздер, Доктор Плюс аптекасы қазіргі таңда қандай дәрілер келді сіздерге? Бүгінгі таңда қазір бізде антибиотиктен септрексондар келді, сепазолин келді, қазір метронидазолдар келді. Ол ана метрогилдар ғой, да? Метрогилдар қазір. Содан кейін бізге келгенде қазір антикоагулянттардан, допустим, қазір табамы жатқан проксепарин, флексан, сонымен бізге иноксепарин, катинокс келді. Бәріне бар, да? Сосын қазір істеп отқан антибактериалдық препарат мерафенем мен эртафенем келді. Иуферин деген дәрі келді ма? Иуферин құдай қаласа күтіп отырмыз. Қай кезде болады? Қазір болды бізде. Жұма күні біз Инкардан үлкен товар істеп отырмыз. Жұма күні Алла қаласа болады. Иә, өйткені бізде әлеуметтік желіде сұрап жатырғандар бар. Бағалар қандай? Өзгеріс бар ма бағаларда? Баға бір тиын өскен жоқ, бүкіл мінекі келіп тұр. Яғни шектік бағаны аспайды. Кейбір заттар, наверное, түсі тағы. Даже, да? Даже, да. Ол енді былай көрсетіп жүрес па, қай жерде қайдарының бар екендер? Маргарита, бөлі сабыр Покажите сепазолин, септриаксон покажите. Укол дағы, да?
Потом эртопенем покажите. Вот жанага сосумар. И потом покажите эноксипарин, антикоагулянт. Эртапик, что ли? Да, эртапик. Вот мелатонин, который сейчас все ищут. Ага, Джибири, отпустите, пожалуйста. Вот, вот эртапик. Эртапик. На карабусанзар эртапенем, который вот кешеден бері сұрап жатырған дәрі, осы уже шық. С витамин барма. Поступили ли витамины? Витамин бетта. Таусылды, да? Пока енді онда жұмағыны болмау қиын болып тұр. С витамин қазір жоқ. С витамины ұлмекен Еврофарма аптекасына бер, осы Тоқмағанбетовадағы Еврофармаға ампулалары түскен. Жаңағына көрдік. Еті бір сағат, бір жарым сағаттан кейін барсаңыздар, уже сатылымға шығады. Қазір қабылдап жатыр олар. Бір көрсетші, мөптіні, который антикоагулянт, который все, который... Ага, іздеп жатырған, да? Здесь спасают, да. Ага, катенокс, қарап отырсаңыздар, бізде осы алюмиден, алюмиттік желден сұрап отырғандар, эноксапарин деген катеноксның келген несі, доктор плюс табыр. Бұл, ага, фраксипаринің аналогы, да? Вот можете теперь подсказать? Құрметті қызылордалықтар, кезекті эфирімізді бастаймыз. Міне Қызылорда қаласы дәріхана доктор плюс 2. Қарап отырсаңыздар, мына қарама-қарсы беттеді. Мына аптекалардың барлықтарында кезек бар. Вот қарасаңыздар, мына аптеканың ішінде адам жоқ. Вот келсеңіздер, мінекейлеріңіздер, ешқандай кедергі құру мүмкіншіліктеріңіз бар. Міне аптеканың ішіндегі адамның саны осындай ғана. Бізге тағы да бір рет айтып жерсеңіздер, осы жақтағы бар дәрілердің көлемін енді. Бұл жақта бір ғана провизор, да? Бір ғана. Бір ғана касса, түске шейін бір өстейді, түстен кейін бір өстейді. Екі адам бұл жерде жұмыс істейді. Еші санитарка. Келкім. Так, орынбак. Сен мына жерге келді, келді. Келеріңіз. Кешегі алған дәрілерді айтсай. Сепазолинді, септрексоныңды, амбраксол айтпақшы алдық біз кеше. Амбравини уколах алдық. Амбравини уколах бар да сіздерде, да? Вот. Сатып отыр. Қызылорда қаласында өте. Саламатсыз ба? Светлана Солтбаевна, бізге осы қазір сіздердегі осы күнделікті тапсырыс, осы жұрттың сұранысы болып жатырған дәрі-дәрмектің қайсысы бар, қайсысы келді айтып жүресіздер ма? Амбравини уколах келді. Иә? Сепазолин. Мегасеф. Қазір сендерге не беріп атыр? Жан антикоагулянты. Антикоагулянт беріп атыр қазір. Антикоагулянттар келген сосын. Аспирин келді кеше, анау мегасептерін тұрбай қалтырды. Так, мегасефтар, қарасаңыздар, көрініп тұрген, да? Мегасеф 750. Бұл ампула ма, таблетка ма? Ампула, уколдары. Уколдары келген, да. Бағана... тікелей эфирде кім сұраған еді, осы мегасефтің ампулалары, мұны келеңіз, доктор плюс 2-нің ішінде де бар. Адамдар жібере беріңіздер, аха, очерді елмаңыздар. Жаңағы антикоагулянттардың барлығы келген, яғни жаңағы біз доктор плюстың өзінде тізбекке алған дәрілердің барлықтары да осы жақта бар. Сұрақтарыңыз болып жатырса, жауап беруге. Эутирокс, эуфилин, дексаметизон. Просто бар ма, сұраңызшы дейді. Просто бар, олар дай қаласа осы жұма күні келеді, субота күні осы аптектерде болады. Гүлдина Құттымұратова, естігеніңізде жұма күні келіп, жұмадан бастап уже доктор плюстың барлық аптекаларынан алуларыңызға болады. Барлықтарына бірдей түседі деп жатыр. 500 упаковка номер 25 дексаметизон алдық. Практически жүктің жоқ. Бірден, да? Бірінің ішінде 25 ампула тұрғын 500 жоқ. Мәссаған. Сұраныс деген ауру өте көп себебі. Бірақ мен ойлайым, қазір кішкене... Спат болды, аха, түсім бар. Құрымыда емес, спат болды. Кислородный подушкалар. Кислородный подушканың бәрі тұрып тұр. Тапсырыс келеді ма? Тапсырыс іздеп табылмай жатырмыз фирмалардан қазір. Аха, қазір. Бүгін фирмалар қарап отырмыз, қалай болады. Бүгін айтпақшы бір екі күнде бізге нелер келеді? Термометрлер келеді. Градусниктар. Цифровой градусниктер келеді. Где-то 2000 градусник келеді. Құдай қаласа. Құдай қаласа. Рахмет сізге. Сіздерге де рахмет.
қарап отырсаңыздар, аптеканың ішінде ондай бір көп адам жоқ, кедергісіз келіп, жаңағы біз айтқан дәрілердің барлықтарын ала аласыздар. Ол жаңа антибиотиктар, антикоагулянттар, противовирусный препараттар, және ампуладағы амбробене, сосын витамин С-лар келді ғой да сіздерде? Эутирокс. Так. Сіздерде в ампулах витамин С келді ма? Келген жоқ та? Ампула жоқ кен. Эутирокс 25 келеді ма? Аха, жұма күні эутирокс 25-те келеді екен. Гүлдина Құтмұратова. Міне бүгінгі таңдағы күнделікті жаңағы бір емес 5-6 аптеканы көрсетуге тырысып отыратын боламыз. Енді мынау Тоқмағанбетов көшесіндегі орналасқан 4 аптеканың 4-еуінде бар дәрілердің тізбегімен сіздерді таныстырып шықтық. Сұрақтарыңыз болса, эфирдің астына жаза берулеріңізге, жолдай берулеріңізге болады. Саламатсыздар, құрметті қызылордалықтар. Қызылорда қаласының универсал мөлтек ауданындағы Шипа дәріханасында мониторинг жүргізіп жатырмыз. Дәрілердің барлығы және бағаларының межеден аспауы, шекті бағадан аспауы қадағалау мақсатында. Ибупрофен таблетки Борисовские 99 теңге, 90 теңгеден. Так, сосын не? Және Грибко. Грибко, он идет номером сколько? 4 таблетки номера, которого. Ничего по косту прямо, она да не пью, мы? Ага, не пью. Грибко, вот он. Таблетки, которые там теперь. Нет, это 100. Так. Без металла жирнобесте. Екі бөлемін жирнобеске. Екі жасы 37 тенгеден болады. Енді соны екеуін есептеп берсең. Екі жирманы екіге и плюс 90 тенге ма? Иә. 530 тенге болып тұр ма? 500. 550 теңге. Яғни меже бағадан аспаған болып тұр. Аспирин қанша теңге тұрады? Аха. Сосын. Мегасеф. Ампуласы болсын, таблеткасы. 700 теңге тұрады. 700 ба, 715 па бағана? 700. Аха. Неде? Нені кіші жаңағы? Таблетки Мегасеф. Нету, да? Азитромициндар. Где? А вот тут какая цена у нас? Покажите, Савлю сразу покажите. Цефтриаксон, вот он идет. По дозе. Вот, что вот, у вас вот, не превышает? Борисовский был придет. Ага, он 201 тенге, да, будет стоить? У нас 190 стоить? Тенге. Даже, да? Да. Главное, не выше предельной. Может быть, ниже, но не выше предельной. После слона у нас цефтриаксон, сапалан жоп. Можно тише? Сосудный у вас вот этот охранник, да, очень себя так ведет. Да. Сейчас, он сегодня да. Первый день я работает. Я понимаю, но охранник, я это, там, да, так, левалеттерін такая шкайсы жоқ,
Цефазолин. У нас вот эта предельная цена 190 тенге. Вот она стоит. Синтезовский келек. Дұрыс, да, мені 190 тенге. Біз 158-ден алып, 190-дан сатып атырым соны. Яғни оның да бағасы шектеден аспаған. Қарап отырмыз, любой препарат өткен кезде обязательно смотрим.